Түркияда қазақстандық туристер үшін жаңа мүмкіндіктер ашылады. Енді тек жағажайы бар аймақтардан бөлек, арзан бағамен түрік елінің орталық бөліктерінде тамашалауға болады. Түркияның Каппадокия аймағында жергілікті кәсіпкер бауырлас қазақ елінен келетін меймандарға туристік қызметкер үшін жеңілдік жасады. Бұл Қазақстанға деген құрметім, дейді ол. Сондай-ақ кәсіпкер аймаққа келетін миллиондаған туристерге қазақтың мәдениеті мен салт-дәстүрін танытып жатыр. Бақытжан Омар жалғастырады. Каппадокияны түркиялықтар әлемнің 8-ші кереметі дейді. Расымен, тарихы біздің эрамызға дейінгі 5-ші мыңжылдықтан бастау алатын аймақтың өзіне тән көркем келбеті бар. Жылына бұл жерге әлемнің әр бұрышынан 3 миллионға жуық турист келеді. Каппадокия ерекше бір мекен. Адамдарды ойлы қырлы жерлермен баурайды. Өзіңді жанартаулардың ортасында жүргенде сезінесің. Біз Италиядан келіп отырмыз. Көруге тұрарлық жер. Каппадокияға кіреберісте қазақтың көк байрағын көрмей өтпеу мүмкін емес. Бұл туристік қызмет көрсететін орталық жергілікті кәсіпкер Халил Улуерге тиесілі. Осыдан бірнеше жыл бұрын қазақ пен түріктің байланысын нығайтуға қосқан үлесі үшін Қазақстанның Каппадокиядағы құрметті консулы деген атақ алған. Бүгінде әр қазақты туған бауырындай көретін кәсіпкер елімізден келетін туристерге үлкен жеңілдік жасап, аймақтың әсем жерлерін көрсетеді. Мен қазақ бауырларымызды ерекше құрметтеймін. Біз туысқан еліміз. Бұл аймаққа келген әрбір қазаққа қашанда есігіміз ашық. Маған Қазақстан елшілігінің Каппадокиядағы құрметті консул деген атақ бұйырды. Мен мұны мақтан тұтамын. Қазақ елін аймаққа келетін туристерге барынша танытып жүрміз. Қазақстанды әлем білуі тиіс. Халил Улуердің туристік орталығының қызметін күніне мыңға жуық турист пайдаланады. Олардың әрқайсына кәсіпкер еліміз туралы барынша мағлұмат береді. Енді ол алдағы уақыт Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесін кеңінен насихаттау үшін бірқатар жоба бастамақшы. Бақытжан Омар, Нұралыген, Түркиядан.